Диар, қысқы демалысты уақытыңды тиімді пайдаланып жүрген боларсың. Әрине, әжеммен көмектесіп, қар күреп, тағы басқа үй шаруалармен айналысып жатырмын. Өте жақсы, мен кітап оқимын, бірақ балаларға арналған кітапты қолыма алған сайын ренжитінім рас. Неге, Тоғжан? Себебі сапасы төмен, тез жыртылып қалады. Мөлдір бұлақ журналындағы ақын Саят ағаны білесің ғой? Әрине білемін, бірақ мен не деймін, сен не дейсің? Саят ағаның балаларға арналған кітабы жарық көрдім. Оның сапасы жоғары, тіпті үлкендер де жырта алмайды. Солай ма? Сонда ол қандай кітап? Сабрет, қазір білесің. Біздің Ислам Саят ағамен тілдесіп қайтты. Достар, дәл қазір Алтын жамбы арнамыздан алыстамаңыздар. Сәлеметсіз бе, Саят аға? Армысыңдар, құрметті балалар. Саят аға, сізді Мөлдір бұлақ журналындан қызметіңізді білеміз. Балалармен жұмыс жасаған сізге ұнай ма? Балалармен жұмыс істеу жалпы қызықты жұмыс. Себебі баланың дүниетанымы, баланың ойы, баланың жазуы өте бізге бір жақсы керемет тазалық сыйлайды. Жалпы балаларға өлең жазу да маған қатты ұнайды. Сиясы кеппеген менің алғашқы кітабым деген кітап шығарыпсыз. Иә. Балаларға несімен пайдалы деп ойлайсыз? Бұл менің алғашқы кітабым деген балаларға арналған кітап өте сапалы. Бұл балаларға 1-2 жастан бастап мектеп жасына дейінгі балаларға және мектеп жасындағы 1-2 сыныптағы балаларға үлкен көмек. Себебі бұл кітапта мынандай А, Ә сияқты 42 біздің әріпіміз бар. Одан бөлек бізде бірден 10-ға дейінгі сандар бар. Осы сандарға әрбір әріптерге сонымен қатар мынандай бір ыстық, суық, тәтті, ащы, жұмсақ, қатты, үлкен, кішкентай сияқты салыстырмалар бар. Осындай салыстырмаларға да әрқайсына бір-бір шумақ өлең арнап жаздым. Мысалға қараңдаршы, Л деген әріпке мына бала бірден Л деген әріпті көзіне елестету үшін мына лақтың суретін көреді. Суретші Айжан Алиева деген суретші осы лақтың суретін мына менің бір шумақ өлеңіме қарап салған. Мысалға, кейде артқа шегініп, кейде алға бекініп, қараңдаршы сүйкімді, лақтар ойнар секіріп дейді. Осы жердегі Л деген әріпті қызылмен ерекшелендіріп бояп қойған екен. Қызық екен, сапасы да жоғары шығар. Иә, сапасы да өте шынында да жыртылуға сондай қиын, жыртылмайды көп. Мынау қағаздарының өзі сапалы. Балаға бұл қанша тартса да, бұны қанша жерден жыртам десе де, бала жырта алмайды. Себебі көр, өзің ұстап көр. Бұл өзі бір қатты қағаздан жасалған. Бағдарламаны көріп, қызығып отырған көрермендерге осы кітапты қайдан алуға болады? Жалпы өте жақсы сұрақ. Меломан деген дүкендер желісі бар. Ол Алматы қаласында да бар, бірнеше жерде. Сонымен қатар Қазақстанның бірнеше қалаларында бар. Ол кітап дүкендерінде осы кітапты біздің бүлдіршіндеріміз сатып алады. Саят аға, мен сізге бір сұрақ қояйын. Жақсылап ойланыңыз. Иә. Қоя-қой, дайымыз. Бір күні әкесі баласына келіп, бір кітап береді. Сен осы кітапты оқып шықсаң, мен саған 2000 теңге беремін дейді. Сонда баласы әкесіне бір аптадан кейін келіп, әке мен кітапты оқыдым, енді 2000 теңгемді бересіз бе дегенде, әкесі сен кітапты оқымағансың деп жауап береді. Баласының кітапты оқымағанын әкесі қайдан білген? Кітапты оқымағанын ба баласының? Демек, ол кітаптың ішінде ештеме жазылмаған? Жоқ, Саят аға, қателестіңіз. Дұрыс жауабы 2000 теңге кітаптың ішінде болған. Ай, бәрекелді, қандай жақсы. Ақшасы сол кітаптың ішінде болған екен ғой. Ал егер бала сол кітапты оқып шыққан кезде ақшаны өзі-ақ сол жерден алушы еді ғой. Дұрыс айтасың, өте жақсы, орынды. Саят аға, сұхбатыңызға көп-көп рахмет. Шығармашылық табыс тілеймін. Рахмет, құрметті балалар, өздеріңе де тек қана жеңістер тілеймін, жемістер тілеймін. Оқуларыңды жақсы оқуға тілектеспін. Достар, сапалы әрі пайдалы кітапты оқуға тырысайық. Кітап білім бұлағы емес пе?